Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Бәрі бар канал, достар. Сіздерден өтініш, достар, подписаться деген басыңыздаршы, өтініш, достар. Мен қатты қуанып қаламын. Подписаться деген басасыздар, сосын «Вы подписаны» деген басасыздар, на основной все отырасыздар, болды, достар. Осыны жасасаңыздар, мен қатты қуанып қаламын. Подписаться и сосын видеоға лайк және комментарий жазып кетсеңіздер, мен қатты қуанып қаламын, достар. Менің видеомды бағалайықшы, достар. Сіздерге керекті, өздеріңізге керекті видеолар таба аласыздар. Неше түрлі приколдар, неше түрлі ақша табуға арналған нелер, видеолар таба аласыздар, достар. Каналға жазылуды ұмытпайықшы, достар. Тезірек мені 100 подписчикке апарып тастаңыздар, достар. Аз-ақ қалды 100 подписчикке. Ал көп сөйлемеймін, достар. Каналға жазылғаннан кейін отписка жасамыз. Ал біз видеоға кеттік. Так, саламатсыздар ма, достар? Қалайсыздар? Жалпы маған көп сұрақ келді: Payeer кошелегін қалай ашады? Осындай, осы Payeer кошелек маған сұрақ келді, яғни қалай ашсам болады, былай ашсам бола ма, былай ашсам бола ма, сол жайлы видео түсірші деп маған ВК парақшама сұрақ келді. Осылай кіргеннен кейін осы Payeer-ге «Создать» деген басасыздар, достар, болды. «Создать» деген басасыздар. Так, осындай, осындай условия соглашения, «Согласен» деген басасыздар. Мына «Согласен» деген көп тұрсыздар ғой, «Согласен» деген басасыздар. Сосын осындай код тұрады. Мынау П 10 36 деген сіздің мына счетыңыз, яғни мынау пароль, мынау сіздің мына секретный пароліңіз, яғни «Подтвердить» деген басасыздар. Сосын «Подтвердить» деген басасыздар, болды. «Разрешить» деген басасыздар. Мына жерге өзіңіздің жаңағы секретный код деген тұрады ғой, соны осы жерге екі рет қайталап жазасыздар. «Создать» дейсің, ода «Создать» дейсіздер, одан екі рет код жаз дейді. Осын сосын кіріп кетеді, достар. Қазір шығады, достар, күтіңіздер. «Пропустить этот шаг» деген басасыздар, болды. Ну, готово, болды. Міне, ашылды Payeer кошелек. Құрметті достар, каналға жазуларыңызды сұраймын, достар. Менде 100 подписчикке апарып тастаңыздаршы, достар. Видеоға лайк басып, комментарий жазып кетіңіздерші, достар. Босқа қарап кетпей, жалко емес қой сіздерге, достар. Дұрыс па? Дұрыс қой. Ал каналға жазылуларыңызды сұраймын, достар. Айтпақшы, достар, жұма қабыл болсын. Каналға жазылуларыңызды ұмытпаңыздар. Ендеше, сау болыңыздар.